Асқа шақыру. Қадірлі ағайын, туыс, бауырлар, құда, жекжат, жора, жолдас, сіздерді аяулы анамыз, сүйікті әжеміз Лекер қызы Шолпанның жылдық асына шақырамыз. Анажан, шаңыраққа болдың пана, жамандық қылмаушы едің ешбір жанға. Амал не, жоқсыз бүгін ортамызда, сағындық, ана, сізді баршамызда. Жан ана, ұл қызыңның тірегі едің, тірі болсаң, жарқылдап жүрер едің. Болмасаң да, бүгін біздің жанымызда, айтқан сөзің, тәтті күлкің жадымызда. Қабірің, жан ана, нұрға толсын, жатқан жерің мамықтай жұмсақ болсын. Иман